Aspan balaları Tegrandağı kedey otbasında turatın kişkentey Alimen onun qarındası Zeynep'tin hikayesi. Men bul filmni bayağıda körgüm. Жақында қайталап тағы бір тамашаладым. Сол бір жоғалған тәпшіке төңірегіндегі драмалық ситуациядан екі бүлдіршін, екі кейіпкер қалай шығады? Басты сұрақ осы. Фильм өте тартымды, қарапайым және шынайы, эмоцияға бай. Режиссер Маджид Маджиди күнделікті өмірге тән атмосфераны шебер жасап, көрерменді кейіпкерлердің тура қасына келеді. Кәдімгі қоңыс қондырады. Сондықтан олардың жан толғанысын бар болмысымен сезесің. Картинада кедей жандардың басынан өткерген қарапайым қуаныштары мен қасіреттері таспаланып, әділдік пен адами жанашырлық туралы сұрақтар қойылады. Әли мен Зайнаб рөлінде кішкентай актерлар Амир Фаррухи мен Бахари Сиддики жалпы өздері сомдаған мына кейіпкерлердің қимыл әрекетін, көңіл күйін табиғи тазалықпен саф күйінде жеткізеді. Аспан балалары әдемі түсірілген және Тегерандағы халық тұрмысының алуан түрлілігін сұрқай бірақ сұлу, қарабайыр бірақ парасат салтын жақсы бейнелейді. Фильм саналы көрерменнің жүрегіне бойла еніп, терең эмоциялық бір сызат қалдырады. Неге сызат? Бәлкім бізде сол жоқшылық пен тәпшікенің зар өткен сонау алыстағы 90 жылдардағы балалығымызды аңсайтын шығарымыз, кейде бір есімізге түсетін шығар. Махаббат, отбасы және қиындықтарды жеңу туралы, жалпы бірге жеңу туралы жүрек жарды шынайы оқиғаларды бағалайтын жандарға мен осы Аспан балалары фильмін ұсынамын. Иранның фильмі.